Мұқағали Мақатаев, поэзия. Поэзия, сен менімен егіз бе едің? Сен мені сезесің бе, неге іздедің? Алауытқан таңдардан сені іздедім, қарауытқан таулардан сені іздедім. Сені іздедім кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан, шырақтардан, оттардан, жалаулардан. Сені іздедім жоғалған замандардан. Сені іздедім досымнан, қасымнан да, ақша бұлттан іздедім жасынан да. Сен бе дедім, ақ нөсер ашылғанда, қызыл жасыл шұғыла шашылғанда, көкжиек пен көкжиек қосылғанда. Махаббаттан іздедім, сағыныштан, арманымнан іздедім алып ұшқан, сәттерімнен іздедім жаңылысқан, сені іздедім жадырауды жабығыстан. Сені іздедім зеңбіректің гүрсілінен, күннен, түннен, гүлдердің бүршігінен, қуаныштан түршігу күрсінуден, жүректерден іздедім дүрсілінен. Сені іздедім сезімге у шараптан да, минуттардан іздедім сағаттан да. Сені іздеймін, іздеймін таң атпай ма, сені маған егіз қылып жаратқан. Мұқағали Мақатаев, өз-өзіңді жақсы көр. Мейлі біреу сені сынап қарасын, мейлі біреу жаман көзбен қарасын. Сен оларға жақсы көзбен қарай сал, сонда олардан жоғарылау боласың. Бұл өмірде неше түрлі адам бар. Сен туралы білмей жатып жамандар. Мына сені жек көреді біліп қой, өзін өзін жақсы көре алмайтын адамдар. Сол үшін де өз өзіңді жақсы көр. Алдарынан шықсын десең жақсы бол. Жақсы жанды жолықтырғың келсе егер, ең бірінші өзің сондай жақсы бол. Мұқағали Мақатаев, үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берер ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтынның нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілімнен тілімдедім. Кең күйде дүниеден түңсем де, қасиетті тілімнен тілімдедім. Ал үшінші бақытым отан деген, кім мықты десе біреу отан дерім. От сөнген жалғанда жанбасың ба, ойланбай-ақ кел дағы отаным.